Шымкентте азық-түлік тауарларының құны тұрақты болып қала береді. Әлеуметтік маңызы бар өнімдердің бағасына апта сайын қала әкімдігі мониторинг жүргізіп отырады. Бағаны бір қалыпта ұстау мақсатында жергілікті бюджеттен 7,7 миллиард теңге бөлінген. Ал жеңілдетілген әлеуметтік тауарға 19 позиция кіреді. Егер де сауда желілері осы тауарлардың нарқын шекті бағадан асырып жіберсе, олар әкімшілік жауапкершілікке тартылатын болады. Бізде екі факт анықталды. Я соларға біріншіден біз тәртіп бойынша оларға ескерту жолдаймыз. Екіншіден көтеретін болса, штраф береміз. Одан тағы да бұзылатын болса, сол тәртіп одан жоғарылатынған айыппұлдар салынатын болады. Бізде жеңілдетілген әлеуметтік тауарларға 19 позиция кіреді. Соның ішінде жеміс жидектер бар, ол картоптар бар, морковь, 40 қабат дейді. Еттің бағасы бар, сиыр етінің бағасы, және де сүтті тағамдар бар, күріш, гречка дейді, және де жұмыртқа. Вот осы тауарлар жеңілдетілген 19 позицияға кіреді бізде. Сауда қызметін реттеу туралы заңға сәйкес әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарына көтерме сауда арқылы берушінің сатып алу бағасын 15%-дан асырмауы тиіс. Тұтынушылар сауда орындарында тауардың қымбаттағанын байқаса, ауыл шаруашылық басқармасына шағымын айта алады. Қала әкімінің орынбасары қандай жағдай болмасын, тауардың бағасы бір қалыпты болады деп сендірді. Баға тұрақты ұсталынып тұр. Өйткені осы қарастырылған осы өткен жылдан бері бұл жұмыс жүйелі түрде келе жатыр ғой. Сол жүйелі түрде бізде ол тек сату ғана емес, мысалы қаламызға тауарлар да келу керек. Сол бойынша оның бәрі қатаң бақылауға алынып, сол жұмыс атқарылып жатыр. Осы жағдайдың өзінде де бағаның бәрі тұрақты ұсталынып отыр. Сауда орындарына келген қала тұрғындары бағаның тиімді екендігін айтады. Олар жаңа жылдан кейін тауардың құны шарықтай түседі деген сөздің жоққа шыққанына қуанышты. Өте бағалар жақсы. Грамат ашылғанға біз өте қуанамыз негізі. Жақсы магазин. Маған өте ұнайды. Базардан салыстырғанда жақсы, өте жақсы. Негізі базарды қосады деп ойлаймын. Мынау енді ценалары өткенде сәл кішкене арзанды болып тұрады. Базардан қарағанда. Қол жетімді, да? Сол бір қалыпта тұрады бағалар. Я вот верю руководству, президенту. Мен президентімізге басшылыққа сенемін. Азық-түлік қоры жеткілікті екеніне сенімдімін. Қорқып дүрбелеңге түсудің қажеті жоқ. Бәрі жақсы болады. Жауаптылар елімізде енгізілген төтенше жағдай режимі кезінде базар нарқынан төмен бағада сатылатын жәрмеңкелердің жұмыс істемейтіндігін ескертеді. Ал жалпы қалада азық-түлік тауарларының қоры жеткілікті. Тапшылық еш жерде байқалмайды. Алиханов Айсханов, Амантай Әуелбеков, Абзал Тұрабеков, Otyrar телеарнасының жаңалықтар қызметі.